Баршаңызға сәлем достар, мен бүгін сіздерге қытырлақ самсан рецептісін ұсынатын боламын. Ыдысымызға ұнымызды ситадан өткізіп қосамыз. Ұнымыздың үстіне тұз, жұмыртқа қосып араластырамыз. Жылы суымызды қосып отырып, қамыр илейміз. Қамырымыз дайын болған соң бетін жауып тынықтыруға қоямыз. Өте жұқа қамыр жайып алып, ерітілген сары майымызды жағып шығамыз. Майымызды жағып шыққан соң, видеодағыдай қылып орап шығамыз. Қамырымызды тоңазытқышқа майымыз сіңгенше қойып қоямыз. Енді қамырымызды кішкенеден ала отырып жайып шығамыз. Салмамызды салып, үш бұрыш формасы тәрізді бүгіп шығамыз. Самсаларымыздың бетіне жұмыртқаның сарыуызын жағамыз. Жағып болған соң, қалауларыңызша мак, күнжіт сепсеңіздер болады. 200 градуста қызып тұрған пешімізге жібереміз. Мінекей біздің қатпарлы самсаларымыз дайын болды. Видеоны лайк басып, пікір қалдырып, мен арнама тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мен Айзока. Видеоны қарағандарыңызға рахмет.